Деген нәрсе жоқ қой, жоқ. Жерден алып, жерге салу керек обязательно. Сосын бір жағынан енді Төреғалидың да шекесіне тиген шығар енді кішкене, өнер адамдарының да. Бірақ енді сахнада тұрып алып, халықпен ондай контакт, грубый контакт жасау да бір жағынан енді негізі дұрыс емес қой, әрине. Ол себебі концертіне келіп отқан халық оны сыйлап келіп отыр деген сияқты. Бірақ ана жерде сахнада сол көрермендер залында отқан шал кісі, жаңағы айтып отқан, оныкі де дұрыс емес. Себебі ол кісіні даже кім, базар жоқтың театры сол жаққа барған кезде, Павлодарға, ол кісі де болыпты сол залда. Иә, естідім оны. Иә, оны естіген шығарсыздар. Сөйтіп Аманғали шығып жатқан кезде: «Ей, сен қызық емессің, Тұрсынбек шақыршы», бүйтіп. Демек, ол шалдың өзі дұрыс емес ана жерде. Ол дұрыс кәдімгідей, ол кез келген концертке барып, сөйтіп шум шығарып отыратын шал екен, оказывается, өзі. Иә, бірақ ол концертте Тұрсынбек жақсы ол кісіге мардымды жауап айтып, Жоқ, орнына қойған. Мардымды жауап айтқан кезде оны даже қатты елемеген де, оның айтып отқан нәрселерін. Просто бір екі рет сөз арасында бүйтіп қосып, бірдеңе айтып жіберген, болды деген сияқты.